Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған мотошеруге қатысушылар Шығыс Қазақстан өңіріне келіп жетті. Әлемге танымал саяхатшы Дмитрий Петрухин бастаған байкерлер бірінші күні Семейде тоқтап, келесі күні Өскеменде болып қайтты. Оларды Шығыстағы бас шаһардың әкімі мен қала тұрғындары қарсы алып, ақ жол тіледі. Өз кезегінде мотошерушілер қала басшысына Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған логотип бейнеленген тудың көшірмесін табыс етті. 11 қыркүйекте мотошерушілер Астанада өтетін негізгі мерейтойлық шараларға қатысып, саяхаттарын 9 қазанда Таразда аяқтайды. Қазақ хандығының 550 жылдығы әлемдік маңызы бар мереке. Қазақ даласының ұлы мейрамы туралы тек ересек адамдар ғана емес, балалар да білуі тиіс деп ойлаймын. Бүгінгі кездесуімізде мектеп оқушылары мен олардың ата-аналары өте көп болды. Осыған өте риза болдым.